Dostlar, bugün biz горох сорпа жасайын деп жатырмыз. Оған біз кішкене май құямыз. Етімізді, пиязымызды қосып аламыз. Сосын қызыл болгарский бұрыш, көк бұрыш, сосын осындай морковь тура аламыз, майлап, бәрін көбек етіп. Жетерлі тұзымызды салып аламыз. Осыдан кейін суымызды құйып аламыз. Осындай нұхаттарымызды суға салып қойып қоямыз 1 сағатқа. Бұл піскенде жақсы болады. Одан керекті томатымызды салып аламыз су құйғаннан кейін. Қуырған кезде қышқыл дәм шығып кетеді. Достар, нұхатымыз дайын болды. Өте дәмді. Және полезный тамақ. Жеп көріңдер.